бүгін біз кодты қалай оқуға жеңіл қылып жазу жайында талқылайтын боламыз бірақ ең бірінші адамның айтқан сөзін түсінуге қандай жағдайлар әсер етеді содан бастайық біздің күнделікті қолданып жүрген тілде әртүрлі ережелер мен ескертулер бар бірақ жазуға келгенде бір еркіндік те бар мысалы мына сөйлем сіз бұған қарап мұның не ой айтқысы келіп тұрғанын түсінген боларсыз бірақ мұны кішкене өзгертсек о міне бұл екінші сөйлем әлде қайда түсінікті иә елестетіп көріңізші егер барлық адам сөйлемдерді мына бірінші мысалдағыдай жазатын болса оны түсіну үшін бірнеше рет қайталап оқитын едік бұл да бағдарламалау секілді бағдарламалау тілінде де әртүрлі ережелер бар сәйкесінше кодта түсінуге қиын жолмен жазылуы мүмкін мысалы мына код бұл біріншіден дұрыс жұмыс жасап жатыр бірақ мына кодты оқу өте қиын енді мұны оқуға жеңіл қылу үшін не істейміз ең бірінші әрбір кодты жеке жеке бір жолға жазайық бұл әрине қайдан жақсы бірақ бұдан да жақсы қылып өзгерте аламыз мысалы кейбір кодтарды азат жолдан бастайық м осы арқылы біз кодтың құрылысын анық көре аламыз енді азат жолдары бар кодтың құрылысына көз жүгіртейік біз енді құрылыс деп жалпы функция иф шарт операторы фор қайталау операторларын айтып жатырмыз енді мына функцияны оқып көрейік бірінші мына айнымалы жолдан бастап жазылған осылайша мұның тек осы функция ішінде жарияланғаны және тек осы функцияға тиесілі екені анық көрініп тұр егер бұл функция шақырылса сонда ғана бұл айнымалы құрылатын болады содан соң мына жерде for қайталау операторы енді бұл операторға тиесілі кодтардың барлығы екі азат жолдан басталып тұр кейін міне if шарт операторында тиесілі код үш жолдан басталып жазылып тұр міне осылайша егер бұл шарт дұрыс болса ғана мына код орындалатын болады осылайша азат жолдарды салу арқылы кодтың құрылысын түсіну әлдеқайда оңай және біздің бағдарламалау ортамыз да азат жолдарды салынуына көмектеседі егерде мынаны өзгертсек және Enter батырмасын бассақ міне азат жол автоматы түрде салынды жарайды біздің бағдарламаны оқу қайда жеңілдеді иә енді тағы бір нәрсені өзгіртек болады ол үшін мына сөйлемдерді қарайықшы әрине бұл сөйлемдер бірдей тек айырмашылығы тыныс белгілер мен әрптер арасында бос орындардың болуы міне осылайша бұл сөйлемді оқу қайда жеңіл дәл солай бұл бағдарламаға да қатысты міне байқасақ параметрлер алдында және одан кейін теңдік белгісінің алды артында және математикалық операторлардың алды артында бос орын қойдық және де мына ерек жақшаның алдына да бос орын қойдық міне енді мына кодты оқу қайда жеңіл әрі әдемі жазылған енді сіз де өз бағдарламаңызды әдемі қылып өзгертіп көріңіз